Мемлекеттік істер жөніндегі агенттік төрағасы Әлихан Бәйменов бастаған насихат тобы Ақмола облысындағы Сабынды ауылында орта мектеп оқушыларымен кездесті. Басқосудағы басты тақырып заман талабына сай білім мен біліктілікті арттыру. Бұл жиыннан соң насихат тобы осы ауылдағы Бахара ет комбинатында болып, цехта шығарылатын өнім түрлерімен және жұмысшылардың жай-күйімен танысты. Соңынан Қорғалжын ауданының тұрғындарымен жүздесіп, кәсіпкерлікті дамыту және оның жолдары жөнінде пікір алмасып, тұрғындардың сауалдарына жауап берді. Мемлекеттік органдардың орталық өкілдері жергілікті жердегі шынайы ахуалмен танысып, олардың ескертпелерін, ұсыныстарын келешек шешімдерді әзірлеуде пайдалану үшін қорытады. Бүгінгі қорытатынымыз елді мекенді шағын осындай елді мекендерді шет қақпай болмай қалып, солардың мәселесін көтеруге үлкен мәселе көтерілді. Бұл елдің жаңаруына, мына келе жатқан Самарқандтың көктасы жібіген мейрамдарымыз құтты болсын, қадамдарымызға үмітсін.